әлемді әбігерге салған мұнайдың мұңы Қатардағы мемлекеттерді ғана емес, алып державалардың да экономикасын есеңгіретті. Қаржылық қауқары кез келген елдің есін алады делінген. Алып Америка таң алакеуімде мұнай ұңғымаларының жұмысын кілт тоқтатты. 209 ұңғыма сейсенбінің таңында қаңтарылып қалды. Осынша өндірістің тұралап қалуы 1987 жылдан бері болмаған екен. Басты себеп компаниялардан оны өндіруді жалғастыратындай қаржының табылмауы және инвесторлардың қаралтынға қаржы салудан бас тартуы. Ол да түсінікті. Бүгін алатаңда Лондон биржасында Brent $48.76 сатылды. Америка Құрама Штаттарының сарапшылары болса, ағы бұл қадамы арқылы қаралтын нарығына қысым жасамай, бағаның тұрақталуын күтпек дейді. Мұнай ұңғымаларын азайту арқылы Америка өз қолымен нарықтағы үлесін бәсекелестеріне бере салдырып, шулағандар да жоқ емес. Ендігі нақты шешімді мамандар Американың қаралтын нарығындағы қарсыласы ОПЕК-тен күтуде.